Армысыздар, көрермен, эфирде онлайн сұхбат. Біз бүгін скайп арқылы Ұйғыр ауданының әкімі Шухрат Тұрдақынұлымен әңгімелесетін боламыз. Қалыңыз қалай, Шухрат Мырза? Менің даусым сізге анық естіле ме? Саламатсыздар ма? Жақсы, рахмет, жақсы естіліп отыр. Жақсы, бізге де жақсы естіліп тұр. Ендеше сұхбатымызды бірден мына сұрақтан бастайыншы. Жалпы, ковидпен күресу үшін сіздің ауданға қанша қаржы бөлінді? Ковидпен күресу үшін жалпы аудан әкімдігінің резервінен 25 миллион теңге бір жұмсадық. Соның ішінде аудандық орталық аурухананың инфекциялық бөлімін дайындауға, қорғану құралдары мен дезинфекциялық құралдарға, медицина қызметкерлерінің тамақтануына және оларды қонақ үйлерде тұруына өтегімен қамтамасыз етуге. Одан сырт карантиндік шаралардың енгізілуімен байланысты төмендегідей көмек көрсетілді. Ол мәжбүрлі демалыстағы қызметкерлерге 42.500 теңгеден 1.585 миллион теңге таратылды. Халықтың әлеуметтік аз қамтылған топтарының ішіндегі 19.203 адамға 106 миллион теңге көлемінде азық-түлік тұрмыстық жиынтығына арналған төлем алды. 733 аз қамтылған отбасыларға 252 миллион теңге мөлшерінде атаулы әлеуметтік көмек көрсетілді. Елбасымыздың бастамасымен өткен «Біз біргеміз» акциясы аясында Нұр Отан партиясының мүшелерімен еріктілер 1114 астам отбасыға 7.8 миллион теңге азық-түлік себеттерін жеткізді. 1314 адамға әрқайсысына 50 миллион теңгеден таратылды. Төтенше жағдай кезеңінде коммуналдық қызметтерде жеткізушілерге шығындарды өтеу қағидаларына байланысты Ұйғыр ауданы бойынша 2260 өтініш қанағаттандырылып 64.390 мың теңге төленді. Жалпы осындай көмек көрсетілді. Жақсы, енді барлық сіздің жаңа жоғарыда айтып өткен 25 миллион теңгеңіз игерілді ғой, иә? Жыл аяқталып келеді дегендей. Ол игерілді. Енді қазір тағы да ақша біз қарастырдық. Екінші толқында дайындық жұмыстарын жүргізген кезде тағы да ақшамыз қарастырып қойдық. Бірақ жаңа айтқан 25 миллион теңге бұрындан алдында әрине игерілді бәрі. Жақсы, жалпы енді алғашқы кездегі бірінші толқын бар, қазір де енді екінші толқын басталып жатыр деп жатырмыз ғой. Сіздің пікіріңізше екінші толқын басталды ма? Егер басталып кеткен болса, қандай шаралар қолданып жатырсыздар? Бірінші толқында жалпы, екінші толқын болсын, бірінші толқын болсын, сіздің ауданның тұрғындарын қанша пайыз осы ауруға шалдықты? Сол жөнінде айтып өтсеңіз. Енді біз қазір екінші толқын басталды деп айтуға мәжбүр болып тұрмыз, өйткені соңғы екі айда бізде 76 адам ауруды жалпы осы коронавируспен 76 адам. Соның ішінде 38-і симптомды, 38 симптомсыз. Қазіргі таңда 9 адам біздің осы орталық ауруханада жатыр, қалғандары осы амбулаторный лечение алып отыр. Негізінен біз енді екінші толқынды басталды деп оны түсініп отырмыз. Но облыс басшысының тапсырмасына және мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес біз екінші толқынға дайындық жұмыстарын жүргіземіз. Соның ішінде ең бастысы мынау орталықтандырылған өтегін беру 200 төсек дайындағанбыз. Орталық ауруханада ол дайын. 1000 тал газ баллон дайын. Одан сырт біз білеміз мына Кегеннен және Панфилов аудандарында сол кислородный станциялар дайын болып жатыр. Одан сырт мына мәжбүр болатын болсақ медициналық қызметкерлер және оларды тамақтандыруға және оларды арнайы жерде жатқызуға келісім шарттарын жасадық. Одан сырт біздің осы кәсіпкерлерінің демеушілік көмегімен алдынан орталық ауруханаға 34 өтегі концентраторлар, 63 бабру аппараты, 4 балалар төсегі, 2 кең жуатын машина, 13 ағаш төсек, 5 темір төсек, 4 хирургиялық электрфорғыш, 1 ауа рециркулятор, 3 жылжымалы бактерицидік сәулелендіргіш, 5 өпкені жасанды желдету аппараты, 2 дюжок және 5 пульсоксиметр алып берілді. Одан сырт бүгінгі таңда осы біздің ауданымызда облыстық бюджеттен бөлініп 2 айлық дәрі дәрмекке өзіміздің запасымыз бар. Осында біздің екінші толқында дайындығымыз бар. Бірақ жаңа айтып кеттік, екінші толқында біздің ауданымызда басталып кетті. Жағдай күрделі. Қазіргі таңда біз уже осы ең үлкен ошағы аудан орталығы болғаннан кейін 2 апта болды. Арнайы қаулымен санитарлық дәрігерінің қаулысымен аудан орталығын жаптық. Санитарлық бекеттерін орнаттық. Жалпы жағдай сондай.
жақсы енді екінші толқын басталып кетті деп жатырсыз ғой. Дәріханалардағы дәрілер саны қалай, бағалары тұрақты ма? Енді жаздағыдай жағдай орын алып жатса, сабылып дәрі іздеу орын алмай ма қайтадан? Ондай жағдай болмайды, бізден сенімдеміз. Өйткені жаңа айтып кеткендей, өзіміздің артал ауруханада 2 айлық запасымыз бар дәрілердікі. Ол күнделікті біз оны бақылауда ұстап тұрмыз. Бірлесіп жұмыс істеп атқарып келе жатырмыз. Енді дәріханаларда арнайы жаңа осы COVID-ке байланысты дәрілер бәрі бар. Жеткілікті. Ол тек қана осы алдағы орталықта емес, тек қана бірақ барлық ауыр елді мекендерде сол бар деп біз енді сенеміз, білеміз, өйткені біз оны қадағалап тұрмыз. Яғни баға тұрақты қадағалап отырсыздар, иә? Қол жетімді ғой баға. Әрине, әрбір бағаның біз ана сол дәріханада QR код тұр, ол жерде қарап, прямо ана келген адамдар QR код арқылы уже бағасын көруге болады. Және ана сатып отқан бағаны тексеріп көруге болады да, ол қымбат па, арзан ба, сол баға тұрақты ма, соның бәрін көруге мүмкіндік бар. Жақсы, енді сіздерде жалпы осы бағаны тұрақтылығын қадағалау мақсатында құрылған, тексеру мақсатында құрылған мониторинг топ, мобильді топтар бар ғой. Қанша топ бар? Сол жөнінде айтып өтіңізші. Жұмыстарын қалай жасап жатыр? Бізде арнайы мониторинг топ құрылған. Ол біріншіден осы аудан орталығында және барлық сіз ауыл округтерде ол құрылған мобильді топтар, мониторинг топтар. Ең бастысы енді біз жақында жаңа алгоритм алдық, қалай топтар солай жұмыс істеу керек. Кеше де жиналыс өткізгенде облыс басшысы бізге тапсырма берді. Ол мониторинг топтар біріншіден корректно жұмыс істеу керек. Ешқандай кедергі жасамай, бірақ если осындай кемшіліктер болатын болса, дер баяндап, соны түзеуге жұмыс істеу керек. Барлық қалалық округтерде және жалпы осы аудан орталығында жалпы аудандық мобильді топ құрылған. Аудан әкімінің орынбасары ол топтың төрағасы. Барлық қоғамдық ұйымдар оған қамтылған, атамекен палатасы, аппарат құралдары, ауыл округ әкімдері барлығы соған қамтамасыз кіріп жұмыс өзін атқарып отыр. Алгоритм бойынша жаңа алгоритмді біз алдық, онда да өзіміз талқылап осында қалай жұмыс істейміз келістік, сол жаңа алгоритм бойынша жұмыс істеп жатырмыз. Түсінікті, дәрігерлердің жағдайы жөнінде айтып өтіңізші, оларды марапаттау жағы, сөйлесу жұмыстары қалай жүріп жатыр? Дәрігерлерге арнайы кімдер осы коронавируспен індетпен күрескен азаматтар дәрігерлеріміз өзінің көмегін алып отыр, ақшалай көмегін алып отыр. Жаңа мен айтып кеттім, если мұқтаж болатын болсақ, оларды арнайы орындарға жатқызуға біз ол аудандық жаңа жергілікті атқарушы органдар билік жағынан көмектесіп отырмыз. Бірақ бүгінгі күнде бірде бір қарызымыз осы көмек бойынша ешқандай қарызымыз жоқ. Бюджеттің де и жаңа аудандық орталық аурухананың есебінен ешқандай кемшіліктер жоқ. Барлық надбавкалар қосымша берілетін төлемақылар төленеді дәрігерлерге. Жақсы, жедел жәрдем мәселесі жөнінде айтып өтсеңіз, жалпы сіздің ауданда жедел егер індет өршіп кеткен жағдайда жедел көмек көрсете аласыздар ма? Қанша жедел жәрдем көлігі бөлінді? Бізде енді осы жалпы аудандық орталық ауруханада 4 сүзгі және 97 қызметкер тартылған. Учаскелерді, периферилерді және 24 сүзгі жұмыс істейді. Бұйрықпен бекітілген 15 мобильді бригада ұйымдастырылды. Бір бригадада дәрігер, терапевт және медбике бар. 4 санатты жедел жәрдем көлігі ұйымдастырылды және Ұйғыр ауданы әкімдігі тарапынан 2 автокөлік біз оған арнайы бөлінді. Учаскелік периферия бойынша 11 мобильді бригаданы дәрігер, терапевттер мен медбикелер жедел жәрдем көлігі ұйымдастырылды. Барлығы жұмыс істеп келді. Яғни жеткілікті дейсіз ғой, иә? Жедел көмек көрсете аласыздар. Әрине. Түсінікті, енді індет біздің өмірімізді өзгертті ғой, барынша кәсіп саласына да кішігірім бір өзгерістер еніп жатыр. Сіздің яғни Ұйғыр ауданында қандай кәсіптер қысқарып қалды, сол жөнінде айтып өтсеңіз, олардың жұмыстары қалай тоқтатылды? Қаулыға сәйкес қалай жұмыс жасап жатырсыздар? Бұл не бүкіл әлемдегі кәсіп саласына кері әсер тигізді деп мен ойлаймын. Бізді де оны көріп жатырмыз. Ең үлкен әрине жаздың күні бірінші толқында біз мына су көздерінде жұмыс істеп жатқан демалыс орындарын жаптық. Ең көп жапқан біз 24 демалыс орнымыз бар. 2 айдан кем емес біз оларды жаптық.
қазір уақытта екінші толқын басталды деп отырмыз. Осы Шонжа аталым болсын. Ең үлкен ошақ өшіп болғаннан кейін мына тамақтандыру орындарын біз қазір жауып отырмыз. Үлкен мерекелер шаралар басқа шаралар өткізуге тыйым салынды. Олар қана осы демалыс күндері, мейрамдар күндері тек қана қабымыз жұмыс істеп келе жатыр. А так ешқандай адам қабылдамай жатыр. Сол үшін мен енді ойлаймын ең үлкен әсер тигізген жоқпын осы салаларда. А бірақ су көздері бүгінгі күнде ол жерде осы коронавирус індетімен ауырыватқан адамдар шықпағаннан кейін олар бүгінгі күнде жұмыс істеп келе жатыр. Бірақ осы санитарлық барлық қағидаларды сақтай отырып және өзінің 80%-ын аспау керек жататын орындары. А жаңағы айтып өткен ыстық су көздеріңіз қазір жабық тұр ма әлде ашық па? Енді екінші толқын басталды деп жатырсыз ғой. Олар істеп жатыр. Олар істеп жатыр. Ол жердегі сақтық шаралары ұйымдастырылған ғой, иә? Да. Ол жерде барлық сақтық шаралары ұйымдастырылған, жаңа айттым, барлық санитарлық норма талаптарын сақтау керек олар басшылары және толымдылығы 80%-ға аспау керек. Жаңа мобильдік мониторинг топтар соған барып әрине қадағалап отыр. Жақсы, енді кілер... барлық сол талаптармен біледі, олар танысқан, мен ойлаймын ол жерде бәрі дұрыс деп. Жақсы, енді күнделікті аудан тұрмысында қай салаларда жұмыссыздық басым, сол жөнінде айтып өтіңізші. Енді шыны керек қой, қазіргі тәртіпке мына уақытша ережеге байланысты жұмыссыз қалған адамдар бар. Ол кісілердің жұмыстарын қалай қадағалап жатырсыздар, қалай реттеп жатырсыздар, осы жөнінде айтып өтсеңіз. Жыл басынан аудан бойынша 2190 жаңа жұмыс орындары ашылды. Оның ішінде 975 тұрақты жұмыс орындары. 215 еңбек бағдарламасы бойынша ашылған уақытша жұмыс орындары. Жұмыссыздық деңгейі 4-9% құрап отыр мүмкінде. Ең үлкен жақсылығымыз биылғы мамыр айынан бастап Отан Гринфуд фабрикасы, құс фабрикасы жұмысын бастады. Мүмкінде 700 адамды жұмыспен қамтып отыр. Сол үшін бізге үлкен көмек болды. Қазір істеймін деген адамға әрине жұмыс ауданымызда бар. Әрине бар. Бірақ жаңа айтып кеткен жабылған кейбір жабылған мекемелер әрине өзінің қызметкерлерді өздері ұстап тұр. Мәжбүр болып тұр. Оларға да біз әрқашан да айтып отырмыз кәсіпкерлерімізге рахмет. Өйткені қазір адам жұмыс табу өте қиын. Бірақ жұмыскерлер табу да өте қиын. Сол үшін мен ойлаймын енді ол мекеме басшылары кәсіпкерлерін ұсынып отыр. Қазір жақсы қызметке кететін болса, орнына келетін адам қалай болады деп. Сол үшін өздері енді мүмкіндік жасап отыр. Бірақ осындай бірлесіп жұмыс істеп келе жатырмыз. Иә. Жұмыссыз қалған жандарды жұмыспен қамтуға мүмкіндік бар деп отырсыз ғой енді, иә? Әрине, жұмыс бар. Негізінде енді бізде аудандар бар, жаңағы аудандардағы округтарда бар, шалғай ауылдар бар. Сол шалғай ауылдарға түсіндіру жұмыстарын қалай жүргізіп жатырсыздар? Енді бізде түсінік бойынша шалғайда орналасқан ауылдарға індет жоламайды. Өйткені адамдар, яғни тұрғындар тығыз орналаспаған деп жатамыз. Той тойлап, жаңағы жиын, отырыстарды да ұйымдастырып жатқан осы шалғай ауылдар сияқты. Ол жақтарға жаңағы түсіндіру жұмыстары қалай жүріп жатыр? Сол жөнінде айтып өтсеңіз. Енді әрине олда мәселе бар, бірақ мүмкін күнде құрамында құзырлы органдар бар, мониторинг топтар жаңа айтып кеттім, аудан көлемінде жұмыс істеп келе жатыр. Бірақ олар осы түсіндірме жұмыстарында жаңағы шалғай ауылдарға барып өзінің жұмысына атай жасайды. Одан сырт жаңа айттық, мониторинг топтар әрбір ауыл округтерде құрылған. Олар да өзінің жұмысын жасайды. Содан сырт фельдшер акушер пункттердегі медициналық пункттерде жұмыс істейтін фельдшерлер сол ауылдарда тұратын халыққа түсіндіру жұмыстарын толыққанды жүргізуде. Сондай ақ әлеуметтік желілерде, жергілікті бұқаралық ақпарат құралдарында, газет беттерінде пандемияның сақталу жолдары туралы үнемі жария етіп жатырмыз. Осындай түсінікті жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Иә, мына енді қазақ тойдан бас тарта алмайтын қазақпыз ғой жалпы. Той томалағы өткізіліп жатыр ма? Қалай қадағалап жатырсыздар? Жаңағы тойханалардағы, мейрамханалардағы той ұйымдастыру жағы қалай болып жатыр? Айыппұлдар салынып жатыр ма? Сол жөнінде айтып өтсеңіз. Әрине ондай мәселелер болған. Тексердік, таптық ондайларды. Хаттамаларын толтырып, арнайы әлеуметтік желілерді шығардық, прямой эфирді шығардық, сондай болып жатыр. Неге өткізесіздер деп. Әрине заң аясында оларға айыппұл салынды.
Яқана бір өні айтып кетейік, осында Құралданда, Құландың деген кафесінде, сонда бір той өткіз ашырақтанда, мониторинг топымыз кіріп, ауып оны, бәрі жалпы тұрған жерге кіріп, бәріне көрсетіп, арнайы тікелей түрді көрсетіп оны. Бәрімізді сұрауатқан сол, мынау енді міндетті бірлесіп, жеңбесіп, тек қана осы жергілікті атқарушы билік және денсаулық салаларының қызметкерлерімен ол міндеттейді. Сол үшін барлықтан түсінуіміз керек, ол түсінікті жұмыстарды жүргізіп жатырмыз. Бірақ ондай кемшіліктер орын алды, бірақ жаңа айтып кеттім. Біз күнделікті айтып отырмыз. Қазір мынау жағдай өршіп кетті. 74-76 науқас тіркелді. Оның алдында 28 болған, ең төменгі бізде болған. Сол үшін мен ойлаймын, біздің тұрғындарымыз өздері түсініп отыр. Что мынау ауыратын адамдардың саны өсіп отырғаннан кейін өзімді сақтайық деп мен ойлаймын, ондай басқа тойлымақтарды өткізбейік деп мен сенемін. Но бірақ, если болатын болса, әрине монитор топ жұмыс істейді алдамызда. Иә, жақсы, жаңа енді айтып жатырсыз ғой, айыппұл салынды деп. Құпия болмаса, қанша сома көлемінде салынды және де сол айыппұлдан тыйылғандар бар ма? 700 мың теңгелік айыппұл салынды. Әрине, олар қазір төлемесе де, оны әрине сот арқылы біз оларды төлеуге жұмыс жасаймыз. Төлетуге жұмыс жасаймыз. Әрине, ол да кейбір тұрғындарын түсінбейді, айтады, арыз жазады, маған дұрыс толтырмады, дұрыс істемей жатыр деп. Бірақ банктарын біз енді ашық түрде жасап жатырмыз, жұмыстарды мониторинг топтары бәрі ашық түрде жұмыс атқарып жатыр. Барлық құжаттарын көрсетіп, біз өзімізді аттап шықтық. Жасап жатқан жұмыс ол заң аясында, сол үшін біз енді жаңа айтып кеттім, 400 мың теңге тек қана ол жаңағы қадамдарымызға, қарапайым халыққа, одан сырт әрине кәсіпкерлеріміз бар. Енді оларға бір 700 мың теңге штраф салғанбыз, айыппұл салғанбыз, тағы да жұмыс атқарамыз. Жақсы, енді жаңа жоғарыда айтып өттіңіз ғой, біздің ауданда мониторинг топта, мобильді топта құрылған, яғни енді біз білеміз, ол кісілер барынша өздерінің жұмыстарын абыроймен атқарып жатқандарынан. Енді айтып өттіңіз, жалпы осы мониторинг топ болсын, мобильді топ болсын, осы топтардың қадағалауынша жалпы басқа қай салаларда тағы да тәртіп бұзушылықтар көбірек орын алып жатыр енді? Айыппұлдар салынып жатыр қандай салаларға, және де жеке тұлғаларға да айыппұлдар салынып жатқан жағдайлар көп орын алып жатыр ғой қазіргі таңда? Әрине, сол бірінші жаңағы тамақтандыру орындарына жаңағы айыппұл салынып отыр. Ең үлкен проблема сол жерде. Жаңа өзіңіз айтып отырсыз, той томалақ өткізіп жатыр, жабық түрде тығылып жасап жатыр деп. Үлкен проблема сол жақта. Бірақ жаңағы адамдарымызды салғанда әрине маскасыз далада жүрсе, бір рет айтамыз, екі рет айтамыз, енді адам баласы түсінбейтін болса, әрине үшінші рет уже жаңағы айыппұл салуға мәжбүр болып отырмыз. Ондай да жағдайлар бар. Сол үшін жаңа айтып кеткендей, ең үлкен біздің кемшіліктер жаңағы тамақтандыру орындарында болған. Енді бүгінгі күнде оларды барлық түсіндіріп, жұмыстарын атқарып жатырмыз. Иә, бастапқы кезде жаңағы тамақтану орындарында 30 адамға жуық отыру керек болған, иә? Қазір енді қаулыға сәйкес жаңартылды ғой 50 адамға. Енді 50 адамның өзі қазір індет өршіп келе жатқан кезде қауіпті емес пе? Оны қалай қадағалап жатырсыздар? Оны енді күнделікті қадағалап отырмыз. Жаңа айтқандай, уақытымды біз қазір өзгерттік, уақытын өзгерттік, тек қана күндізі сағат 6-ға дейін, кешке 6-ға дейін жұмыс істейді, олар кешке уже істемейді. Сол үшін өйткені кешке болатын болса, әрине ол уже созылып кетеді. Жаңа 50 орындықты кейбір кәсіпкерлер түсінбей, ол 50 адам болса, бір жерде отырса, ол болады деген әңгіме. Ондай ол әңгіме ондай емес. Ол жерде қашықтық сақтау керек. Әрине біреуін бастысы келіп, адам баласы тамақ ішіп сразу кетіп қалу керек. Ол жерде отырып бір шара өткізіп ондай болмайды. Кейбір кәсіпкер сондай түсінген, бірақ бәрі түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, қазір енді бір қалпына келтірді деп біз өзіміз ойлаймыз. Жақсы, енді жалпы барлық салада, барлығына да түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз деп жатырсыз ғой. Оның ішінде мұғалімдер де бар, иә? Мұғалім десе бізге бірден ғаламтор мәселесі есімізге түседі. Енді қазір карантинге байланысты, мына індеттің өршуіне байланысты барлық мектептер жабық, оқушылар онлайн оқып жатыр қашықтан. Сіздердегі ғаламтор мәселесі жөнінде сұрағым келіп тұр. Ғаламтор мәселесі қалай? Барлық аудандарға, жаңа ауылдарға тартылған ба? Жалпы оқушылардың білімі қалай қазіргі жағдайда? Осы індетке байланысты, енді уақытша осындай бір тәртіпке байланысты оқушыларымыздың білімі төмендеп кетпей ме? Енді ғаламтор желісін білеміз ғой барлығымызда, қандай деңгейде екенін. Әрине,
цифрлы Қазақстан бағдарлам саясында біздің де ауданымызда бір қатар жұмыстары атқарылып келе жатыр. 11 елді мекенде ташты оптикалық байланыс жүйелері тартылды мүмкінде. Одан сырт білеміз республикалық бағдарлама ауылдық елді мекендер 250 плюс деген. Сол жобасы аясында 4 елді мекенге мобильді кең жолақты интернеттен қамтылып отырмыз. Бірақ проблема интернет жылдамдығы төмен ауылдардарына бар. Ол Рахат, Ұзынтам, Жаңасай, тағыдар 3-4 ауылымыз бар. Олармен қазір осы байланыс операторымен кездесіп, келіссөздер жүргізуде. Өйткені олармен істеп, сапалы интернетті қамту алдағы уақытта енді қамтимыз деп өзіміздің бір бағдарымыз бар, ойымыз бар. Бір жыл ішінде, бір екі жыл ішінде. Жаңа өзіңіз айтып отқан білім саласына келетін болсақ, аудан бойынша жалпы орта білім беретін ұйымдар 33, оның ішінде екісі негізгі 31 орта мектептеріміз. 2020-2021 оқу жылында білім беру мекемелерінде барлығы 12041 оқушы білім алуда. 2090-да 10598 оқушы интернет алған. 10598 оқушы. 731 оқушы теледидармен және 712 бала 66 кезекші сыныптарда білім алуда 2090-да. Бүгінде жалпы 3765 компьютерлік техника таратылды. Мектеп есебінде тұрған 1677 компьютерлік техника. Жергілікті бюджет есебінен 833 ноутбук сатып алынды. Республика бюджет есебінен жалпы 1255 компьютер техника, 29 компьютер, 104 планшет, 1122 ноутбукпен қамтамасыз етілді алдан оқушыларымыз. Жаңа айтып кеттім, 6 ауылды айттым, Рахат, Ұзынтам, Жаңасай, Кіші Ақсу, Абдулайты, Үлкен Дихан, Кейбұлақ. Осы аталған ауылдарда 731 оқушы теледидар арқылы білім алуда. Кері байланыс еріктілер көмегімен жасалды отыр. Қашықтықтан оқыту форматы ол телесабақтар, интернет ресурстарынан білімімен күнделік кезет, классрум, платформалар пайдаланды. Ал балабақша бойынша бүгін күнде мектеп дейінгі ұйымдар саны 49, оның ішінде 401 мемлекет балабақша, 35 жекеменшік балабақша, 10 шағын орталық. Жалпы тәрбиеленуші саны 2105 болды. Бүгін күнде 38 балабақшада 73 кезекші топ жұмыс істеп келе жатыр, 88-50 тәрбиеленуші ол жерде тәрбиеленіп жатыр. Жаңа енді штаттық режимде, енді бастауыш сыныптар қазір штаттық режимде кезекші сыныптарда оқып жатыр ғой, сол жерде мектептегі сақтық шаралары қалай ұйымдастырылған, оны қалай қадағалап жатырсыздар, соны айтып өтсеңіз. Оның ең бастысы әрине ол жерде енді мобильді топ, жаңа айтқан мониторинг топтар барып жатыр. Жаңа сіз қызметкерлері арнайы барып басшысынан бастап өздері қадағалап жатыр. Білім жаңа ордасының мектеп директорларының тікелей қадағалауында олар, өйткені қандай талаптары бар білеміз, оның бәрін біз орнаттық, жасадық, көмектестік, бюджеттің қаржыланған бөлінді. Тек қана енді сол мектеп директор арқылы оны қадағалап отырмыз, қарап жатырмыз оны. Түсінікті, карантинге байланысты енді мына азық түлік бағасының қымбаттауын қалай реттеп жатырсыздар? Жалпы енді расымен де азық түлік бағасы қымбаттап шарықтап кетті ғой. Сіздерде баға қалай, тұрақты ма? Оны қаншалық жаңа мониторинг тобымыз бар, мобиль тобымыз бар, енді реттеп жатыр деп жатырмыз ғой. Дегенмен де енді әкімдер келіп ондай жерлер тексеріп кеткеннен кейін баға өзгеріп жатқан жоқ па? Тұрғындардан ешқандай шағым түсіп жатқан жоқ па? Енді жаңа өзіміз айтып кеттік, аз қамтылған отбасыларға арнайы көмек көрсетіп отырмыз. Емеш арқылы мемлекет жағынан да әрине ондай мәселелер бар, бірақ оны өзіміз күнделікті бақылап ұстап тұрмыз. Жаңа бағаны тұрақтандыру мақсатында арнайы жедел штаб құрылған бізде. Ол штаб басқа штаб, жаңа мониторинг топ емес, ол басқа штаб құрылған, ол келе жатыр. Барлық кәсіпкерлермен түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Әрине бүгінгі таңда жетісу әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы арқылы біз жұмыс істеп жақында ғана үш жақты агенттік келісім 5 кәсіпкерпен жасадық, түздік. 3 миллион теңгелік 18 тонна азық түлік тауарларын арзан бағада ауда халқына ұсынуға алып келдік. Одан сырт әрине үлкен мәселе ол нанның бағасы. Кәсіпкерлеріміз бар, Наубай Қаланова осында, ең үлкені осында Камердинова. Динара 30 тонна арзандырылған үнді өтінім бойынша алып, бүгінгі күнде бір бөлкі нанды 90 теңгеге сатылды.
Одан сырт, ауданымызды үш үрі сауда орны және үш жаңдан байқана башыларына азықтылып бағасын өсіңіз жол беріне туралы шақырылып толық сүндіңізді олармен өзіміз меморандумын жасадық. Осында жұмыстар атап кеткен жетіміз. Жақсы, түсінікті. Шухрат Мырза, менің сізге қояр сұрағым аяқталды. Егер өзіңіздің алып қосарыңыз болса, мархабат, тыңдап тұрмыз. Енді құрметті көрермендер, жаңа айтып кетті, қаншама мемлекетіміз үкімет жағынан, облыс әкімдігі жағынан қаншама көмек көрсетіп отыр. Осы індетке байланысты қаншама қиыншылықтар болмаса да, мемлекет жағынан көмек үлкен көрсетіп отыр. Тұрғындарымызға да, аз қамтылған отбасыларға да, денсаулық сақтау саласында да. Бірақ ешқандай көмек ертең барлықтарымыз осы бірлесіп, осы індетпен күреспесек, ол берілген көмектің ешқандай нәтижесі болмайды. Сол үшін мен ойлаймын, әрқашан да біз айтатынбыз, барлық жасалатқан жұмыстарымыз жаңа даже осы аудан орталық жапқанымызда осы халық үшін ол барлығы түсіну керек. Өйткені жағдай өршіп келе жатыр. Осын сол болдырмау барлығымыздың мақсатымыз. Биліктің де, денсаулық сақтау саласының қызметкерлерінің де және қарапайым халқымыздың тұрғындарымыздың да осы міндеті деп ойлаймын. Тек қана бірлесіп осы міндетті біз жеңіп шығамыз деген ойымыз бар. Соған тек қана шақырамыз. Шухрат Мырза, әңгімеңізге рахмет, алғыс білдіреміз, жұмысыңызға береке тілейміз. Рахмет, сіздерге рахмет. Сау болыңыздар. Қымбатты көрермен, бүгінгі онлайн сұхбатта біз Ұйғыр ауданының әкімі Шухрат Тұрдақынұлымен сұхбаттасқан болатынбыз. Бағдарламамыз осымен аяқталды. Лайым, індетсіз, бейбіт күнде сұхбаттасуға жазсын. Аман, сау болыңыздар.